Шымкентте ерекше күтімді қажет ететін балаларға арналған коррекциялық балабақша жабылып қалуы мүмкін. Өйткені құзырлы органдардың толассыз тексерісімен әкімшілік кедергілер мекемені тығырыққа тіреп тастаған. Ал балабақша жабылса, балаларымен ем-дом қабылдай алмайтына ата-аналар алаңдап отыр. Егіз балаларын жетелеген әйгерім балабақша есігін күнде үмітпен сенім жетегінде ашады. 5 жасқа толатын Мейірхан мен Әмірханның ой санасында осында келгелі ілгерілеу бар. Өз қатарластарымен салыстырғанда дамуы кенжелеп қалған бүлдіршіндердің моторикалық қабілеттері орнығып, сөйлеуге талпынып жүр. Жабылып қалса, если бұларға психолог керек, логопед керек, мысалға ше. Біз оны үйде, мысалға, басқа жақтарға, мысалға, апара алмаймыз бұларды. Өткені қымбат, бүткіл центрлерде қымбат, ал бұл жақта тегін келіп атырықта, біз сондықтан бізге үйде ұстап отыруда бұларды мүмкін болмайдыр қазірше. Перзенттері осы балабақшыға келетін 50-ге тарта ата-ананың қазір осы ойымен көңілі алаң. Ерекше күтімді қажет ететін бүлдіршіндердің әрқайсына мемлекеттен 97 мың теңге бөлінеді. Олар осында 10-нан астам ем-дом түрін қабылдайды. Мамандар әр баламен жеке жұмыс жүргізеді. Баламның бұл жерде несі, не дейді, тағдыры да ойналып жатыр мына жерде. Балдардың результаты енді шығып жатқан кезде мына жерін жапқанда мен лично өзім қарсымын. Балдардың диагнозы ол приговор емес. Ата-аналардың дүрлігіне себеп болған соңғы кездегі жиілеп кеткен тексерістер. Келгендерінің өзі бар нәрсені жоқ деп көрсеткен, ал енді бірі балабақшаның табалдырығын аттамай-ақ кем-кетігін көбейтіп қағазға түсіріп беріпті. Бізде сулаған адамды, таза жұмыс істеген адамды ешкім жұмыс жасатпайды ғой. Или біреумен бөлісіп отыруың керек, или басқа нәрсе болу керек. Бізде де осы органда істейтін ата-аналарымыз бар, солар сұрастырса, бізге жоғары жақтан указание келді, то что дамуды микроскоппен көріңдер деп айтқан. Тұран прокуратурасының нелері, қызметкерлері солай айтқан. Бізге жоғары жақтан указание келді деп айтқан. Алайда прокуратура тексерістер заң шеңберінде жүрген және соған сай шешім қабылданатынын айтады. Біз заңнамаға сәйкес тексерістен кейін біз айыппұлын саламыз, жаңа шарасын көреміз, болды. Одан кейін де ешкімді жалмайды. Біз анықтамасына бергенде де ондай жабылу деген ондай мүлдем сұрақ туындаған жоқ. Түрлі кедергілерден мезі болған балабақша құрылтайшысы енді арнайы комиссия құруды талап етіп отыр. Оған түрлі орган қызметкерлерін қатыстыра отырып ашық тексеріс болғанын қалайды. Ғани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.